Биыл Қазақстанда радио саласының құрылғанына 100 жыл толды. Осы тарихи датаға орай мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың бастамасымен биылдан бастап 1 қазан радио қызметкерлері күні деп жарияланды. Айта кетейік, елімізде әуе толқынында радио хабар тарату 1921 жылдың қазан айында басталған болатын. Өлкенің үнжариясында талай талантты журналистер еңбек етті. Олардың қатарында өңірімізге белгілі радиотілші Ризвангүл Мұхамедова да бар. Арнамыздың түсірілім топ төл мереке қарсаңында сала ардагермен сұхбаттасқан еді. Ризвангүл Иминжанқызы Мұхамедова саналы ғұмырының 42 жылын ақпарат саласына арнаған. Ардагер журналист тұрмыс жағдайына байланысты еңбекке ерте араласқанын айтады. Мектеп бітіре сала аймақтық газетте курьер, сонан соң радиода машинист болып жұмыс істеген. Журналистика саласына қызығушылығы да осы сәттен басталыпты. 1973 жылы арманы орындалып, радиодағы алғашқы қадамын жасайды. Ол кезде радиохабар ақпарат таратудың ең маңызды саласы болды деп ескалады Ризвангүл Иминжанқызы. Халыққа жаңалықты радио бірінші жеткізетін. Ол кезде телевидение қазіргідей тәулік бойы жұмыс істемейді. Газеттер күнделікті шықса да бір күннен кейін сол жаңалық беріп жататын. Ал телевидение кешке ғана жұмыс істейтін, кешке беріп жататын. Ал радио жаңалықты таңғы сағат 6-тан бастап халыққа жеткізетін. Бұның бір ерекшелігі сол болатын. Семей облыстық радиосында редактор, диктор болып еңбек еткен журналист қызығы мен қиындығы қатар жүретін қызметтің қыр-сырын тез меңгеріп алған. Осы қызметте бас редакторға дейін көтерілген Ризвангүл Иминжанқызының жетекшілігімен түрлі танымдық бағдарламалармен хабарлар жарық көріп, тыңдарман қауымға жол тартты. Радионың кешегісі мен бүгініне тоқталған ол, қазір жұмыс істеуге жағдай жасалғанымен сапа көңілден шықпайды дейді. Қазіргі радио деген радио емес қой ол. Қазіргі радио деген мүлде басқаша. Қазір тікелей байланысқа шығып жатады. Ол байланыстар дұрыс болмай жатады. Адамдар дұрыс жауап бере алмай жатады. Біреулер күліп жатады, біреулер әртүрлі сөздерді айтып жатады. Қазіргі радиоға мен мүлде көңілім толмайды. Егер мүмкіндік болып жатса, бұрынғыдай әрбір үйде сол бір радионың нүктесі болса, сол арқылы таңертеңгі сағат 6-тан 12-ге дейін болса да сол радио жұмыс істеп тұрса, мен сөйтіп армандаймын. Ризвангүл Иминжанқызы қазір құрметті демалыста болса да шығармашылықтан қол үзген жоқ. Зейнеткерлікке шыққаннан кейін екі кітабы жарық көрді. Сонымен қатар қолы қалт етсе, көркем шығармалар мен әңгімелер жазатына тағы бар. Уақыт бедері деген кітап, ол әр салада Атмачедиден бастап халық қаһарманы, осы еңбек адамдары, бизнесмендер, дәрігерлер, мұғалімдер, соғыс ардагерлері, өнер адамдары, осы саланың адамдарына жеке-жеке адамдар туралы кітапты жинақтап шығардым. Екіншісі, сағындым бауырымды, аңсаймын ұлы анамды деген кітап. Бұл енді жеке өзімнің басыма, өзіміздің әулетімізге қатысты кітап. Биылдан бастап 1 қазан радио қызметкерлерінің күні болып жариялануы қуантарлық жағдай дейді Ризвангүл Мұхамедова. Өйткені ұзақ жылдан бері ақпарат құралдарының маңызды саласы болған радио қызметкерлері соңғы уақытта тасада қалып қойды. Сондықтан мемлекет басшысының бастамасы өмірін радиоға арнаған тұлғаларға көрсетілген лайықты құрмет. Бердібек Қарымбай, Рүстем Қайратұлы, Әділжан Бейсенғазинов, Семей телеарнасы.